Бұл оқиға осыдан 3 жыл бұрын менің өз басымнан өткен еді. Сол күні құлағыма құлаққап қыстырып алып, музыка таңдап, аялдамада автобус күтіп тұрғанмын. Кенет музыка өшіп қалды. Құлағым тыз етіп, тоғырғандай болды. Музыканы қайта қосу үшін қалтамдағы ұялы телефонға қолымды соза бергенде музыка қайта қосылып кетті. Автобусқа отырып, университеттің жанындағы аялдамадан түстім. Автобустан түсе бергенде үстінде ақ халат киген, маған тесіле қарап тұрған, түсі суық, мұртты еріксіні көрдім. Ол менен көз алмай қарап тұрған еді. Мен сәл бөгелдім де сабағыма кетіп қалдым. Бәрі сол күннен басталды. Аялдамада көрген ақ халатты еріксі мен қайда жүрсем сонда жүретін болды. Тек бет-бет кездесе алмайтын жерде тұрады. Мен автобуста кетіп бара жатсам, ол жолдың жегінде тұрады. Көшеде кетіп бара жатсам, үйдің терезесінен қарап тұрады. Университетте екінші қабатта жүрсем, ол бірінші қабаттан қарап тұрады. Бірінші қабатта жүрсем, екінші қабатта тұрады. Сауда орталықтарындағы эскалатормен жоғары көтеріліп бара жатсам, ол маған қарай қарама-қарсы төмен түсіп бара жатады. Төмен түсіп бара жатсам, жоғары көтеріліп бара жатады. Бұл жағдай 11 күнге созылды. Әбден жүйкем жұқарып, шыдамым тасылды. 11-ші күні трамвайда кетіп бара жатқан, тағы да сол. Көше бойында маған тесіле қарап тұрды. Тоқтаңыз, мен түсуім керек деп трамвай жүргізушісіне айғай салдым. Ол маңда аялдама болмаса да жүргізуші трамвайды тоқтатты. Есік ашылысымен секіріп түстім. Көзден ғайып етпейін деп ақ халатты еріксіден көз алмай келемін. Сен кімсің? Саған не керек? Ол қолымнан ұстап, ой, жарайсың, оян, жан-жағыңа қара, айналада не болып жатқанын көріп тұрсың ба деп, ол маған бар даусымен айқайлай бастады. Мен оның қолынан босанып шықпақ болып, қолымды жұлқи бастадым. Сол сәтте көзімді аштым, ауруханада жатырмын. Қасымда ақ халатты дәрігерлер отыр. Дәрігерлердің айтуынша, сол күн аялдамада тұрған 3 кісіні көлік қаққан. Содан мен 6 күн бойы ес-түссіз жатыппын. Осы уақыт ішінде дәрігерлер мені өлімнен арашалап қалу үшін күні-түні күресіпті. Ал менің көргендерім о дүние мен бұл дүниенің арасында болғанымда көрінген дүниелер екен. Мен өлім мен өмір арасында болғанымда әлгі ақ халатты кісіні 11 күн бойы көрдім. Ал дәрігердің айтуынша мен 6 күн ес-түссіз жатқан. Сонда қалай болғаны? Мұның мен жағдайын дәрігерден сұрадым. Оның айтуынша, адам ес-түссіз жатқанда мидың жұмысы бұзылады екен, және уақыт өлшемінде бақылай алмайды. Сол бір оқиғадан бері 3 жыл өтті. Содан бері қолмен ұстап сезінбесем, көзбен көргеннің бәріне де сене алмайтын болдым. Кейде мен өзімді басқа бір әлемде жүргендей сезінемін. Ерғали, Атырау қаласынан. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.